Ахмет Байтырсынұлы 1872 жылы 42 айының 5-ші күні Қостанай округі Торғай уезі Тосын болысының 5-ші ауылына қарасты 10-ші Сартыбек елді мекеніндегі дәулетті отбасында дүниеге келген. Торғай даласы қазақтың кең байтақ өлкесінің әл-қиссадан әйгілі әрі атақты жерлерінің бірі. Қазіргі уақытта бұл аймақ Қостанай облысы Жангелдин ауданы Торғай елді мекені Ахмет Байтұрсынұлы ауылы деп аталады. Ұлттың ұстазы, ақын, әдебиет зерттеуші, ғалым, түркітанушы, публицист, аудармашы, қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының туған күніне қатысты деректер интернет беттерінде әртүрлі көрсетіледі. Википедия ашық энциклопедиясында тұлғаның туған күнін 1972 жылдың 5-ші қыркүйегі деп жазса, мектеп оқулықтарына 1873 жылдың 28-ші қаңтарында дүниеге келді деп көрсеткен. Міржақып Дулатұлы 1922 жылы Орынборда орыс тілінде жарық көрген Ахмет Байтұрсынович Байтұрсынов атты биографиялық очеркінде Ахмет Байтұрсынович родился 28 января деген дерек береді. Академик Рамғали Нұрғали Ахаң 1873 жылы 18 январда дүниеге келген деп жазады. Ахмет Байтұрсынұлының айналасындағы мына алаш мұрасына қатысты ғалым зерттеушілердің көпшілігі де қызығушылық танытады. Әр қайсы өздерінің тапқан деректері бойынша әр түрлі деректерді ұсынып жатады. Сол әр түрлі деректерді ұсынғанда, былай қарасаң, мұрағаттық деректерге сүйеніп ұсынғаннан кейін ол өз-өзінен бірізді болып шығу керек қой. Өкінішке қарай, олар мұрағаттық деректерден гөрі естеліктерге сүйенеді, көз көргендердің әңгімелері дейді. Болмаса бірден екінші ауызға тараған сондай әңгімені негіз етіп алады да, Ахметтің әкесінің аты, кейде тіпті өзінің аты жөні дұрыс жазылмай қалатын кездер жиі кездеседі. Енді отбасылық әуле шежіресі бойынша таратсақ, Ахмет орта жүзден шыққан, руы арғын, оның ішінде тәмбі сопы болады. Кейде тәмбі сопыны өткір сопы дейтінде деректер кездеседі. Тәмбі сопыдан ел емес. Одан ермен, ерменнен шағыр, одан аманжол, аманжолдан шақшақ, одан қалқаман, қалқаманнан байсейіт, байсейіттен үмбетей туады. Кешегі жоңғар шапқыншылық кезінде үмбетей батырда үлкен батырлықпен, даналықпен ерліктері ел аузында сақталып келген. Сондықтан да болса керек, жорыққа көп шыққаннан кейін біздің Үмбетей батырдың 6 әйелден тараған ұрпағы кедеректерде 22 баласы бар, кедеректерде 26 баласы болып келген деген. Міне сол Үмбетейдің 26 баласының ішіндегі екінші баласы Аралбайдан осы біздің Ахметтің атасы Шошақтар айт. Шошақтан жаңағы Байтұрсын, Байтұрсыннан Ахмет болып келеді. Ал енді қазақта Үмбетей туралы тағы да бір сөз бар, мәтелге айналып кеткен. Оның ар жағында Үмбетей жоқ дейді. Неге үмбетей жоқ? Өйткені сол жаңағы арғын ішінде үмбетейі бар ма, әлімбеті бар ма, басқа өтейі бар ма, басқасы бар ма, мадияры бар ма, бәрі жиналып үлкен бір бас қосуда. Ал енді бәрі келіп болды ма, бір үмбетей қалып қойған жоқ па десе жоқ, мұның ар жағында үмбетей жоқ деп. Осы сөз қазір осымен әңгіме бітті, барлық сөздер айтылды, оның ар жағында үмбетей жоқ деген сөз осымен мәселе бітті деген сөзге саяды. Үмбетейлердің арасында да талай ишандар, қазіреттер, белгілі ақындар, батырлар шықты. Сондықтан да ахан тақыр жерге шөп шықпайды дейді қазақ. Ахан тақыр жерден шыққан жоқ. Біріншіден текті тұқымнан шықты жаңағы. Текті қаннан жаралды. Екіншіден Ыбырай Алтынсарин секілді ұстаздың тәлім тәрбиесін көрді. Ол ұстаздың тікелей тәлім тәрбиесін көрмесе де сол ашқан мектепте оқыды, сол мектептен білім алды. Сондықтан да ахан Алтынсарин туралы алыптардың иығында тұрды деп айтуға болады. Сол алыптардың үлгі өнегесін, тәлім тәрбиесін алғаннан кейін барып, ол да Алтынсарин егер қырғыз хрестоматиясын жазса, қазақ хрестоматиясын жазса, ол әліпбиді жазды. Иә, тарихи деректерге сүйенсек, Үмбетей батыр. Ол қазақ елімен қалмақтар соғысқан шайқаста қол бастаған. Елдегі көне көздердің айтуынша Үмбетей батыр
97 жасында дүниеден өтеді. Сүйегі Қостанайға қарасты Науырзым төңірегіндегі Қарамайшы деген жерде. Батырдың негелеп алған бірнеше әйелде болған екен. Қалмақтан 5 анамыз болған. Енді алғашқы бәйбішесі Қазақ Тама Есет Батырдың қарындасы ол анамыздан 5 бала туады. Олар Жиенбай, Аралбай, Көлбай, Бөкенбай, Таңбай, Сәңгібай деген 5 атамыз туады. Осының Аралбайынан мінекей мынау Ахмет Байтұрсынұлы тарайды. Сол Үмбетей батырды Үмбетей жыраумен шатастыратын тұстар бар. Үмбетей жырау бір бөлек, Үмбетей батыр бір бөлек. Қалмақтың, қалмақпенен қазақ арасындағы жойқын соғыстың тұсында осы Үмбетей батыр өзінің батырлығымен көзге түскен екен. Және сол қалмақ қызынан қолға түскен бір сұлу қалмақтың аруынан да ұрпақ тараған, олар баянды шаянды деп аталады. Олардың көпшілігі қазір сол арқа өңір ғана емес, осы Алматыда да мына Тұздыбастау жағында өмір сүреді. Әлмағамбет Әлпейіс ағайдың тұқымдары бар. Шежірені ары қарай сабақтай түссек, Үмбетейден Аралбай туады, одан Таңбай, Таңбайдан Шошақ туған, Шошақтың баласы Байтұрсын, Байтұрсыннан Ахмет туған. Ахметтің әкесі Байтұрсын 1843 жылы Ұлы Жыланшық өзенінің Ақкөлге құятын сағасында дүниеге келген. Байтұрсынның әкесі Шошақ дәулетті кісі болған, мыңыраған малының арқасында ел билеп, елге билік айтқан үлкен ауқатты кісі болған. Ахмет Байтұрсынұлының тұңғыш биографиясын жазған Міржақып Дулаттың айтуынша, Міржақып Дулаты да сол Ахмет Байтұрсынұлының туған жерінде, жақын жерде дүниеге келген кісі. Үмбетейлердің арасынан батыр кісілер көп шыққан. Бұлар Міржақып Дулаты айтады, батырлық бұла өлетін салт еді дейді. Яғни ел құрған елдің мүддесі үшін жан берген, опат болған батырлар бұл руда көп болғанға ұқсайды. Үмбетейдің өзі 18-ші ғасырдағы тарихи деректерде тұм-тұмдап бар. Заманда сәрі рухани қаламда сінісі Мұхтар Әуезов 1923 жылғы Ахметтің мерейтойына арналған мақаласында оның шыққан тегі жөнінде, сүйегі арғын, оның ішінде Үмбетей болады. Бергеталары Үмбетейден шыққан Шошақ, Түбек. Ахаң Шошақтың немересі, өз әкесінің аты Байтұрсын деген мәлімет береді. Байтұрсынның батырлығы, жаңағы батылдығы бұл тарихтан қатты белгілі, терең белгілі. Яковлевтің, Торғай уезінің басшысы Яковлевтің басын жарғандықтан Байтұрсын өзінің ағасы Ақтаспен бірге Сібірге 15 жылға жер аударылған болатын. Ахмет Байтұрсынұлының негізгі осылай ұлттың ұстасы, қоғам және мемлекет қайраткері, ал Алталашқа белгі ұлы тұлға болуына себепке болған жаңа өзімізден біріншіден әкесі Байтұрсын. Ресми өмір дерегінде Ахмет 1885 жылы біздің отбасымыз бақытсыздыққа душар болды. Торғай өзінің бастығы Яковлевті ұрып соққандықтан әкем Байтұрсынды түрмеге отырғызып 1886 жылы 15 жылға жер аударды. Дүние мүлкімізді тәркіледі дейді. Осы тағдыр талқының әулет басына салған бақытсыздығы оны Торғай қаласындағы екі сыныптық орыс қырғыз училищесіне түсуіне басты себеп болған жазады. Ахметтің бабалары әкесінің інісі Ерғазы мысалы үшін оны оқуға береді. Одан кейін жаңағы Байтұрсын бұлардың ана сол кездегі орыс шенеунігі Яковлевпен төбелесіп оның басын жарып кәдімгі өздерін намыстыс қылғаннан кейін Сібірге жерді алып кеткен кездегі Ахаң анама хат деген өлеңінде айқын көрінген. Оқ тиіп, оның ішімде оқ түсіріп, бітпеген жүрегімде бар бір жарам деген. Яғни ахана дарыған намыс,
ахана дарыган казакылык, ахана дарыган өршил рух буган онун ата бабасынан, әкесінен келген деп біз толық сеніммен айта аламыз. Ол атып былай дейді. Байтұрсынның Ахметтің дейді, аталарында қалған батырлық, қажырлық бұның бойына берілген дейді. Енді бұл мақала негізінде орысша жазылған, бірақ қазақша мағынасы осындай. Сол батырлық, қажырлықтың арқасында, қажыр қайраттың арқасында дейді Ахмет Байтұрсынұлы оқу жолында, әсіресе Орынбор мұғалімдер мектебіне түскен кезіндегі қиындықтарды еңсере білді дейді. Яғни қажырлық, қайраттылық Ахмет Байтұрсынұлына өзінің әулетінен жаңағы берілген қадір қасиет деп айқындауға әбден болады. Заманында ұлттың рухани көсемі атанған ахаң тарихта есімі мәшһүр Тұңғыш Тархан Жәнібекпен түбі бір текті атаның балалары. Қошқарұлы Жәнібектің атасы Көшей, бабасы Шақшақ. Жәнібек пен Ахметті таратып алатын түп тегіміз де осы ұлы баба Шақшақтан бастау алады. Жәнібек батыр Шақшақтың шөбересі болса, ал Ахмет Шақшақтың 9-шы тармақтағы үрім бұтағы, яғни жалғас тұрпағы. Шақшақ батыр 16-шы ғасырда өмір сүрген Есім ханның бас батыры болған кісі. Ең алғашқы жорыққа Алатайға мінгеріп, Еділдің арғы жағы мен бергі жағында жаңағы шайқасты кім бастар деп тұрған кезде ат ойлатып аман жолдап бастап кеткен екен. Жеңіске жеткен қазақтар, ау, біздің ұранымыз ақ жол емес пе еді, біз неге аман жолдап айғайладық дегенде жас батырдың өзінің әкесін ұрандатқаны несі айып деп содан бастап Тоқал арғынның ұраны аман жол болып кеткен екен. Ең алдымен оның тек тұқымынан шыққаны ойға оралады. Және ахан бұл арғын руынан шыққан болса, арғын руының ішінде атақты Шақшақ Жәнібектен тарайды. Шақшақ Жәнібек бұлар Тоқал арғынынан тараған, мұның ішіндегі Бұқар жыраудың Абылайға айтатын Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Қазы дауысты Қазыбек, Шақшақұлы Жәнібек, ормандай көп орта жүз, содан шыққан төрт тірек деп орта жүздегі төрт тіректің бірі белгілі мәмілегер. Атағы дүйім елге жайылған атақты адам болған, бір жағы батыр, бір жағы дипломат, мәмілегер болған кісі. Осы тұқымнан тараған ахан, менше ұмытпасам, егер не жаңылыспасам, 9-шы ұрпағы болу керек жаңағы. Ахмет әке шешеден төрт ағайында, оның өзінен үлкен ағалары Қали мен Кәкіш, кіші інісі Мәшен болса, орталарында жалғыз қарындастары Зиляш 1876 жылы дүниеге келген. Ахмет Байтұрсынұлының анасы жайлы да оқысының есімін түрлі ғып беретін бұл күні жазбалар көп. Шын мәнінде Ахметтің өз жазуына сүйенетін болсақ, ол кісінің анасының аты Күнші. Ал бізде көбінде Күңіш, Күңші деп беретін нұсқалар кезігеді. Қостанайлық журналшы әрі жазушы Байтұрсын Ілияс 1998 жылы ғұламаның 125 жылдық мерейтойына орай жарық көрген «Алтын бесік» кітабында Ахметтің жұбайы жөнінде мынадай деректі оқиғаны баяндайды. Нұртаза ақынның баласы атақты Әбіқай ақынның туған бауыры Нәуен молда Орынбордан келе жатқан ахаңды үйіне құрметпен қарсы алып енгізеді. Бұрыннан ахаңа іші бұратын, қадір тұтатын, әзіл қалжыңы жарасқан достығы болыпты. Нәуекең ахаңа әзілін қыстырып жібереді. Аха, мына қасыңыздағы тым сымбатты асыл перизатыңыз өзінің көзі де әдемі, келісті, есімі кім болар екен дейді. Сонда ахаң мүдірместен, есімі Александра Ивановна, Құдайдың ризамын қиғанына, бір кәпірді мұсылман ғып сауаптасам, тұрмай ма, ол молданың иманына деген екен. Өзінің жұбайы Бадрисифа анамыздың көңілі түскен ортасында бала болмағандықтан, сол ағайынның балаларынан бауырына салған балалары болған. Ахмет Байтұрсынұлының ресми құжаттарына сүйенетін болсақ, өзінің бауырына алып, өзінің аты жөнін берген балалары Қазихан, Аумат, Шолпан. Өкінішке орай Ахмет Байтұрсынұлын 1929 жылы халық жауыр ретінде қаралап ұсталған кезде елдің шонжарлары жаңағы екі жас өренді ат құйрығына тартып өлтірген екен. Ахмет Байтұрсынов түрмеге 5 рет қамалған екен. Ақырында аталды.
халық жауларының қай-қайсының да отбасы, әйел балашағасы қорлықты көресідей көрді. Соның ішінде Ахметтің отбасы мен туыстары шеккен зәбірдің жөні бөлек. Ағаңның асыл жары Бадрисафаны да заманның қара дауылы аямады, қаңбақтай шырды. Ахмет тоңған суыққа ол да тоңды. Ахмет көрген азапты бірге тартты. Осы кезге дейін оның да сүйегінің қай сайда қалғаны белгісіз болып келеді. Қасым Тоғжақов деген қазақтың белгілі ақыны Қостанайда бір орыстың әйелін көшеде кездестіріп, азып тозып жүрген 40-шы жылдардың ортасында, басында 43-шы жылдары мынау Меңдіқара ауданының несіндегі қазіргі Харков дейді, ол кезде екі күнді қалқозында тұратын өзінің ағасын мен жеңгесін апарып береді. Сол жерде жаңағы кісі өзі бұрыннан талма ауруы бар кісі, таңертең қармақ салуға кетеді, кешке келіп сол үйдің сарайына қонады, сөйтіп жүріп сол жерде қаза болады. Сол әңгіме бізге естілгеннен кейін тарих 2007 жылы біз Бадрисафа деген экспедиция құрып, соны біраз негіздедік. Біраз сүйекті таба алмадық. Сол экспедицияның негіздеуінің арқасында мынау Қазақстанның белгілі журналисі Назира Жарымбетова деген екеуміз соны зерттеу жасадық. Әлде де зерттеу жүргіземіз. Бірақ сонда да сол кісі есте қалу үшін осындай бір белгі орнаттық. Өкінішке орай Ахметтің кіндігінен бала жоқ екенін бәріміз білеміз. Бұл күні ол ешкімге жасырын емес. Дегенмен де мен осы жерде бір кесіп айтқым келетін сөз, Ахмет Байтұрсынұлы ұлт мүддесі үшін арын да барын да салып жұмыс істегендіктен, әсіресе қазақтың тіл білімі мен ұлттық әдебиеттану ғылымының басында Ахмет тұрғандықтан, Ахметтің бүгінгі ұрпағы күллі қазақ деп мақтанышпен айта аламыз. Егер ұлттық ғылымның басында Ахмет тұрмаған болса, біздің бүгінгі қазақ жазуы негізделген ғылыми түрде мойындалған жазу болмағанда, біздің де басқа өркениетті елге жұтылып кетуіміз әбден мүмкін еді. Сондықтан Ахмет Байтұрсынұлының баласы жоқ деп айтуға ешкімнің де аузы бармайды деп ойлаймын. Дегенмен де қазақтың ішінде аға өлсе іні мұра, іні өлсе аға мұра деген сөз бар. Мінекей осы бағытқа сүйенген аталардың дәстүрі мен өмір сүрген Ахмет Байтұрсынұлы өзі үлкен қызметтерде жүргенде елдегі өзінің тума ағайын жұртының бар баласын бауырына салған және оларды оқу білімге баулыған. Рухани көсемді, ұлтымыздың араждағын. Бір сөзбен алаштың ахаңын дүниеге келген әулеттің шежіресін тарқатып көрді. 20-шы ғасыр басында ұлт жұмысын армен атқарған Ахметтей дәнегейден қалған мұра артындағы қазақ деген ұрпағына мәңгі асық болды. Қазақ ұлтының ғана емес, бүкіл түркі жұртының мақтанышына айналған Ахмет Байтұрсынұлының өмір жолы, еңбегі, шығармашылығы өскелең ұрпаққа өшпес өнеге. Бұл тұқымда сонымен қатар батырлар емес, үмітейлерде ақындарда шыққан. Оның бірі айту кетіміз керек, ол Қарпық ақын. Қарпық ақын Ахмет Байтұрсынұлының жинаған шығармаларында, жазған еңбектерінде Қарпықтың есімі үнемі аталып отырады. 23 жоқтауды 1923 жылы 23 жоқтау жинаған шығарғанда Москвадан Ахмет Байтұрсынұлы осы Қарпық ақынның 4 жоқтауды береді. Төлебайды қызының жоқтауы, Төлебайды жамағатының, яғни әйелінің жоқтауы, Төлебайды келінінің жоқтауы деп, және Ерғазыны жоқтау. Ерғазы бұл да Ахмет Байтұрсынның ағасы. Байтұрсын мен ақтас сотталып кеткеннен кейін Ерғазы соны ақтайын деп жүріп, жаңағы Ырғыз, Торғай арасында жүріп, арғарай Орынборға барған болар деп ойлаймыз. Сөйтіп жүріп, бұл Ерғазы қайтыс болып кетеді, бірақ Ахмет Байтұрсын Ахметті және өзінің ақтасының баласы Испандиярды Торғай мектебіне кіргізген кісі. Аханның білімі
ол әрине ата тектен жұққан, ата тектен таралған. Сондықтан да аханның әулеті туралы сөз қозғағанда біз оның ата бабасына, оның үрім бұтағына бәріне алғыс айтуға тиіспіз. Ахан рухы бізбен бірге жасай береді.